Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жолаушылар көлік және автомобиль жолдары басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Қоғамдық көлік қызметінің сапасы облыс әкімдігі аппаратының жиында кезекті мәрте көтерілді. Халтонов Аскербек Ибрагимович назначен руководителем управления пассажирского транспорта и автомобильных дорог Карагандинской области. Сәтбаев қаласында қоқыстан шақалақтың өлі денесі табылды. Қыз баланың өлі немесе тірі туғанын енді арнайы сараптама анықтайтын болады. Аймағымызда алғаш рет Жұмыскер ауылында ауыл күні мерекелік шарасы өткізілді. Өлке жастары қор құрып, елді мекенді абаттандыруға атсалыспақ. Қоғамдық көлік қызметінің сапасы кезекті рет дүйсенбілік аппарат жиында көтерілді. Облыс әкімі жолаушылар көлік және автомобиль жолдары басқармасының жаңа басшысын таныстырды. Бұл қызметке Октябрь ауданы әкімінің бұрынғы орынбасары Әскербек Халтонов келді. Облыс әкімдігіндегі жиында өңір басшысы Ерлан Қошанов, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының жаңа басшысы Әскербек Халтоновты көпшілікке іскер маман деп таныстырды. Әскербек Халтонов бұған дейін Октябрь ауданы әкімінің орынбасары болып қызмет атқарған. Енді өңірдегі шұрық-тесік жолдар мен үнемі шу болып жататын жолаушылар көлігінің мәселесін жаңа басшы қарастырмақ. Прежде чем начать аппаратное совещание. Аппарат жиынын бастамас бұрын кадрлық өзгерістерді жариялайын. Әскербек Халтонов Ибрагимұлы жолаушылар көлік және автомобиль жолдары басқармасына басшы болып тағайындалды. Сондай-ақ аппарат жиынында қоғамдық көлік мәселелері де талқыланды. Бір ай бұрын Ерлан Қошан өзінің орынбасарына түйінді түйткілдер шешу тапсырған. Аталмыш жағдайға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жауап берді. Сейчас завершена работа по установке. Қазірде аншлагтарда қоғамдық көліктерін жүру кездесі аялдамаларға орнату шаралар жалғасуда. Барлық 365 аялдамаға бұл кесте белгіленді. Жиын барысында жолаушылардың басты мәселесі жүргізушілердің жол жүру ережесін сақтамауы, кондукторлардың жетіспеушілігі және көпшілікпен тіл табысуы сияқты түйінді түйткілдер талқыланды. Сонымен қатар жергілікті билік автопарк басшылары мен қызметкерлерімен өткізген кездесуі және автобустардың қозғалыс тәртібін сақтау шаралары қарастырылды. Облыс әкімдігіне шағым данған адамдардың 80% осы жолаушы тасымалдау бойынша арызданған. Ал автопарк басшылары жүргізушілердің аздығын сылтауратуда. Бүгін қаламызда 9 автобус паркінде 500-ден астам түрлі жағдайдағы автобус, 62 газель бар. Олар күніне шамамен 400 рет барып келеді. Мұнда көптеген мәселе жолаушылармен тіл табысу мен кадр жетіспеушілігі әсер етуде. Жолаушыларды тасымалдау мәселесін шешу үшін қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жолақыны электрон түрде төлеуді ұсынды. Ерлан Жақанұлы бұл ұсынысты қолдады. Келесі жылдан қоғамдық көліктерде электрон төлем төлеу де жоспарлануда. По поводу электронного обеличивания, это... Жолақыларды электрон түрде төлеу және басқа да инновациялық шараларды өзім қолдаймын. Дегенмен бұл жағдайды әбден зерттеп, басқа қалаларда қолданыстағы жобалардың артық кемін ескеріп, бәрін жүйелі түрде енгізу керек деп есептеймін. Жолаушылар транспортында қордаланған мәселелер шешу үшін аймақ басшысы бір ай бұрын тапсырма берген. Енді жауапты мамандарға 42 айына дейін қалған бар жұмысты аяқтауды тапсырды. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Сәтбаев қаласында қоқыстан шақалақтың өлі денесі табылды. Қыз баланың өлі немесе тірі туған енді арнайы сараптама анықтайтын болады. Бірақ полиция қызметкерлері сәбидің денесінен зорлық белгілерін анықталмағандығын айтады. Шарананы қоқыс жәшігінен сол маңда орналасқан компания қызметкерлерінің бірі тапқан екен. Қазір бауыр еті баласын далаға тастап кеткен безбүйрек ана іздестіріліп жатыр. Ал ішкі істер департаментіндегілер оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғап, бірқатар тексерістерді тағайындапты. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 100-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Алдын ала сот медициналық сарапшысының қарауы бойынша сәбидің денесінде зорлық-зомбылық белгілері жоқ. Мәдени этнографиялық көне Тараз Астана керуені қаламызға жетті. Мәдени керуен қалан шетінен бастап көшелерді аралап шықты. Жергілікті тұрғындар осынау таңға жайып көшті қызыға тамашылады. Ежелгі жібек жолымен жүріп өткен саяхатшылар қарағандылықтарға тамаша бағдарлама ұйымдастырды. Этнографиялық көне Тараз Астана керуен Экспо халықаралық көрмесіне жол тартқан. Мәдени керуенде 25 жүк артқан түйе, 46 ат, 10 жүк көлігі, 3 автобус бар. Бұл көште шығармашылық адамдары, дәрігерлер, төтенше жағдай қызметкерлері, жалпы 150 адам келеді. Керуен Тараз қаласынан маусымның 20-сында шыққан. Енді жібек жолы бойымен Астанаға жетпек. Мінекей бүгін сіздерді қабылдаймыз Қарағандыға. Сол көштің басын.
Мінекей, әр тоқтаған жерімізді осында көпшілік қауым құшақ жая қарсы алып атыр. Бұл ескі қоу баяғыдан келеткен жақсы қарсы алып атыр. Қаншама бұрынғы ұмытылып бара жатқан салт дәстүріміз түйелерменен оның үстіндегі жаңағы қыздарымыз түйенің үстінде отыр, аттың үстінде отыр. Оның өзі бір көрермендер үшін ғанибет. Осына көш барысында жолдағы елді мекендерде киіз үйлер тігіліп, жергілікті тұрғындармен кездесулер ұйымдастырылды. Шара аясында қонақтар қаламыздағы орталық көшеде Экспо көрмесін қолдау мақсатында жергілікті тұрғындарға арнап қызықты шаралар, түрлі бағдарламалар көрсетті. Арнайы қызыл костюм киген керуен өкілдері театрландырылған қойылым қойып, спорттық ойындар өткізді. Халықаралық көрме аясында шілденің 26-30 аралығында Жамбыл облысының күндері Астанада жалғасады. Тараздықтар Елордада өңірдің жетістігі мен ұлттық бұйымдарын көрмеге шығарып, 5 күн бойы концертті бағдарлама қойып жоспарлауда. Жаңабек Наров, Таслан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Октябрь ауданында жаңа сауда орталығы ашылды. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында бой көтерген орталықта халыққа аса қажетті деген азық-түлік, киім басқа да заттар сатылады. Майқұдық халқы асыға күткен сауда орнының ашылуы да ерекше өтті. Аумағы 5000 шаршы метр сауда орталығының құрылысы 2014 жылы басталған. Әуелде басқа бағыттағы нысан ретінде салынбақ болған ғимараттың құрылысы бірнеше рет тоқтап та қалған. Соңғы рет елбасы мақаласында ұсынылған туған жер бағдарламасынан кейін ғана бұл нысан халыққа қажетті деген сауда орталығына айналды. Жергілікті тұрғындар асыға күткен сауда орталығының ашылу салтанаты үлкен мереке түрінде өткізілді. Аймағымызға белгілі өнерпаздардың шағын концертімен басталған ашылу салтанатына дүкен басшылығы мен Октябрь ауданы әкімінің орынбасары да қатысты. Құрметті қала тұрғындары, сіздерді бүгінгі сауда орталығының ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Бұл сауда орнын іске қосқан кәсіпкер мемлекеттік туған жер бағдарламасына белсене қатысушы болып табылады. Алдағы уақытта тек сіздер үшін бұл сауда орнында жиі жеңілдіктер ұйымдастырып тұратын болады. 17 шағын аудандағы Реал деп аталатын сауда орталығында әрі азық-түлік супермаркеті мен оннан аса әртүрлі тауарлар мен қызметтер көрсететін павильондар бар. Ашылу күніне орай сауда орнында 10-50%-ға дейін жеңілдіктер болды. Сондай-ақ бұл күні келушілерге тегін тамақ таратылып, 10 азық-түлік себеті көпбалалы отбасылар мен соғыс ардагерлеріне тапсырылды. Бұрын-соңды азық-түлік пен киім үшін алысқа шаршайтын халық енді үйдің жанындағы сауда орталығына барамыз деп қуануда. Мен осы маңайда тұрамын, супермаркеттің ашылуына бүгін келіп отырмыз. Рахмет, үлкен супермаркеттің іші бәрі жақсы екен, бағалары да қонымды. Супермаркет ашылған бізге жақсы болды. Бағалары осы маңайда тұрамыз. Дәрі қанасы да бар екен, балаларды ойнататын жерлері бар екен. Бағалары бар жан өте бізге қуаныштымыз ашқанына. Хороший, большой магазин. Цены приемлемы, товары хорошие. Очень рады все. Все, спасибо. Айта кетейік, мемлекеттік туған жер бағдарламасы аясында іске қосылған сауда орталығында алдағы уақытта басқа да пайдалы дүкендер ашылып, халық игілігі үшін жұмыс істейтін болады. Жаңадар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шілде айынан бастап, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне алғашқы жарналар қабылдана бастайды. Дегенмен қала тұрғындарының кейбірі әлі де жаңа жүйе туралы толыққанды хабардар болмай шықты. Сол себепті де денсаулық сақтау саласының мамандары міндетті медициналық сақтандыру жүйесін насихаттау жұмыстарын жалғастыруда. Сауалнама нәтижесі көрсеткенде қарағандылықтардың 90% өзінің дәрежесін анықтап үлгерген. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 2015 жылдың 16 қарашасында Қазақстан Республикасының міндетті медициналық сақтандыру заңын бекіткен болатын. Онда әр қазақстандық міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлеуге міндетті делінген. Сол себепті де шілденің бірінен бастап барлық қызметкерлер үшін жұмыс берушілер, ал жеке кәсіп иелері өздерінің атынан аталмыш қорға төлем салуды бастады. Қала тұрғындары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жайында толықтай ақпараттандыру мақсатында медицина колледжінің студенттері мен оқытушылары норма сауда орталығының алдында ақпараттық қағаздар таратты. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру заңын бекіткеннен бастап түсіндіру жұмыстары қарқынды жүргізілді. Тіпті бүгінгі күнге дейін ақпараттандыру жүргізіліп жатыр. Мен оқушыларыммен бірлесе отырып, ағымдағы жылдың қараша айынан бастап ақпараттық парақшалар таратып халықты хабардар еткенбіз.
Міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру қорына аударылатын қаражатқа емханаларды бөлім-бөлімімен заманауи технологиямен жабдықтауға жұмсалады. Сонымен қатар сақтандыру жүйесінің арқасында аққалаттылардың да жұмысы жеңілдетіледі деп отыр денсаулық сақтау саласының мамандары. Себебі бүгінгі таңда бір дәрігерге 2500 науқас қаралса, ал сақтандыру жүйесі енгізілгеннен кейін бұл көрсеткіш жартысына дейін кемиді деп жоспарлануда. Осылайша емханалардағы кезек мәселесі де шешілмек. Міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру жүйесі жайында қала тұрғындары да өз ойларымен бөлісті. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің арқасында медицина қызметінің сапасы жақсарады деп күтеміз. Мен өзім үшін алғашқы жарна төлеп үлгердім. Медицина сейчас в упадке. Бүгінгі таңда медициналық қызмет түрлерінің сапасы мені қуантпайды. Әрине, жаңа жүйе енгізілгендіктен жаңашылдықпен барлығы жақсарады деп күтемін. Жұмыс берушілер, қызметкерлер, жеке кәсіпкерлер төлейтін жарна әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына шілденің бірінен бастап қабылдана бастады. Ал қоғамдық әлеуметтік әлсіз топтағы тұрғындар үшін жарна мемлекеттік қордан 2018 жылдың 1 қаңтарынан аударыла бастайды. Сондай-ақ, бұқара халық медициналық қызмет түрлері міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы келер жылдың қаңтар айынан бастап алады. Фариза Албаева, Аяжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші қарағанды арнасы. Ал Шет ауданы жұмыскер елді мекенінде жергілікті жастардың бастамасымен облыста алғаш рет ауыл күні ұйымдастырылды. Аталмыш шараға жергілікті халық пен кәсіпкерлер қолдау көрсеткен. Мереке аясында ұлттық спорттық сайыстар өткізіліп, өңірдің мәдени ұжымдары өнер көрсетті. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында жастардың бастамасымен жүзеге асқан мереке дәстүрлі түрде жалғасын табатын болады. Ауыл күні мерекелік шарасы жастарды туған жеріне шақыру, инвестиция тарту және ауылдың жағдайын көтеру мақсатында ұйымдастырылды. Мереке аясында қазақ күресі, асық ату, кіртасын көтеру, қошқар көтеру сайыстары өткізілді. Сондай-ақ көшпелі музейде жұмыскер ауылдың тарихи жәдігерлері көпшілікке көрсетілді. Шара аясында саудагерлер де жәрмеңке жасап, мерекені қыздыра түсті. Жастардың бұл бастамасы басқа да ауыл тұрғындарына үлгі болуы тиіс дейді қоғам қайраткері, аймағымызда басшылық қызметтер атқарған еңбек ардагері Қасымбек Медиев. Жұмыскер ауылында ауыл күнін облыс бойынша, аудан бойынша бірінші өткізіп жатыр. Бәріміздің де түпкі тамырымыз осы ауылдан шыққан. Сондықтан да ауылды көркейтуіміз керек. Қазір ауылдың бір топ жастары инициатива көтеріп осы ауыл күнін өткізіп отыр. Сондықтан да ауылды көркейту үшін осы істеліп жатқан еңбек барлығы да алға тартып, мынау жастарымызға кейінгі үлгі көрсететін болады. Бүгінде ауылға жастар бара қоймай, қалаға қашады. Ауыл тұрғындары мен жергілікті әкімдік және Мұрат Жадайып бастаған кәсіпкерлер осынау олқылықтардың алдын алып, жасөспірімдердің зиянды әдеттерден аулақ болу үшін жеткіншектерді ізгі істерге тарту мақсатын көздеген. Кәсіпкер Мұрат Жадайып бұған дейін ауылға өз қаржысына мешіт салып берген. Жастарды қолдасақ, олар елдің ертеңі. Ал әрбір азамат туған жеріне көмектесуі міндет дейді кәсіпкер. Мысалы үшін көп жерде жастар немен айналысарын білмей, не істерін білмей. Темекісін шегіп, нашақорлықпен айналысып, әйтпесе басқадағы сол көңілге қонбайтын шаруалармен айналысып кетпесін деген шаруа ғой. Соны жастарға көмек, ауылдың жастарының басы қосылсын, ауылға деген жігіттердің көңілі дұрыс болсын деген іс-шара ғой. Жұмыскер елді мекенінде халыққа қажетті шаралар жасалып жатыр. Алайда атқарылатын жұмыстар одан да көп. Атап айтқанда елді мекенді жарықтандыру, саябаққа су тарту, айналаны көгалдандыру, спорт кешенін салу. Жоспар көп болғанымен оның бәріне қаржы керек. Сондықтан өлке жастары өздері қор құрып, ауылға қажетті шараларға қолдау көрсетуді жоспарлауда. Негізгі мақсатымыз халықтың назарын осы ауылға бұру, ауылдың әлеуметтік жағдайын көтеру. Осы мерекелік шарадан кейін бізде жоспарда сол ауылдың жастар қорын құру, сол қорға қордан түскен қаражаттарды ауылымызға керекті спорттық нысандар, көше жарықтары, тағы да басқа балаларға керекті құрал жабдықтарды алып, ауылымыздың кішкене көркін көркейтіп ауылымызды, сондай мақсаттар көп.
Ұлттық спорт ойында әр сайысқа үш орыннан жүлде тағайындалды. Түйе балуанға тігілген тайды Қарқаралының балуаны Ерсін Мұхамеджан иеленді. Бұл ауылдан кезінде қоғам қайраткерлері, социалистік еңбегерлері, әр саладағы көптеген білікті мамандар шыққан. Ізгі дәстүрді ауыл жастары жалғастыруда. Енді ауыл күні ауыл азаматтарының, кәсіпкерлердің қолдауымен шілденің алғашқы сенбісінде дәстүрлі түрде өткізілмек. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер шаһарын тұрғындары атаңызға айналған турецкий хорының концертін тегін тамашалады. ТМД елдерінде атағы кеңінен тараған топтың танымал әндері арқа жерінде шырқалды. Ал хор мүшелері болса, өз репертуарларындағы әндермен қоса қазақ тіліндегі танымал шығармаларды орындап, ел ықыласына бөленді. Орталық саябақтағы жағалау маңында өткен хордың концертіне жиналған қарағандылықтардың қарасы көп болды. Ата аңызға айналған турецкий хор әндер күн деп аталатын бағдарламаның басын бірден атақты әндерін орындаудан бастады. Содан кейін ғана жаңа әндерінің тұсауын кескен топты арқа жұрты да сағынып қалыпты. Қарағанды қаласына жиі келетін турецкий хоры бұл жолы халыққа мүлдем ерекше форматтағы шоу ұсынды. Орталық саябаққа жиналған бірнеше мың көрермен мәңгі ұмытылмайтын топтың үздік әндерін қосыла шырқады. Сондай-ақ Қазақстан халқына тосын сый жасай келген әншілер бұған дейін Шымкент қаласында ұлттық киім киіп ән айтса, арқа жерінде де аңызға айналған ауылы мәнін халықпен бірге шырқады. Айта кетейік, турецкий хорының тарихы 90-шы жылдардың басынан басталады. Қазақстан егемендігінің төл құрдасы саналатын топтың сахнада жүргендеріне 26 жыл толыпты. Бүгінде олардың өнерін бағалайтындардың қатары өте көп. Эстрадада өзіндік бағыт қалыптастыра білген ерекше ұжым бұл бағдарламамен Қазақстанның 10 қаласын аралауда жоспарлап отыр. Жанайдар Макен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан ел премьер-лигасының 20-шы туры аясында қарағандылық Шахтер оқжетпесті қабылдап, бір доп айырмашылығымен жеңіске жетті. Соңғы екі кездесуін жеңіспен аяқтаған кеншілер бұл жолы барын салып, маңызды үш ұпайға қол жеткізді. Қарағандының орталық стадионында болған ойын өте тартысты өтті. Турнир кестесіндегі жағдайлары мәз емес, қос командаға үш ұпай аса қажет болды. Төреші сықырғы естілгенін ақ жерлестеріміз оқжетпесті біраз қыспақ қалды. Ойынның 13-ші минутында Шахтер шабуылшысы Юлий Цзоке Көкшетау қорғанысын бұзып кіріп, нәтижелі соққының авторы атанды. Дегеніне жеткен Шахтер бұдан кейін бірден қорғанысқа көшіп, тек қарымта шабуылдарды ұйымдастырып тұрды. Ал таразы басын теңестіргісі келген оқжетпес қарқынын қанша үдеткенімен шабуылдары нәтижесіз аяқталып жатты. Жалпы ойын қорытындысы бірден өл есебімен қарағандылықтардың пайдасына шешілді. Сонымен Шахтер биылғы ел чемпионатында көкше клубын екінші рет ұтып отыр. Бірінші айналымда Астана аренада өткен сырт алаңда ойында 2-0 есебімен басым түскен болатын. Енді міне Қарағандыда маңызды үш ұпайға қол жеткізіп отыр. Қазір жерлестеріміз 21 ұпаймен турнир кестесінің 7-ші сатысына жайғасты. Келесі ойынды Шахтер 23-ші шілде күні сырт алаңда Ертіс клубына қарсы өткізетін болады. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. 18-19 шілде күндері қаламызда ауыз су құбырларында залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Сол себепті де алдағы екі күнде судағы хлор мөлшері жоғары болады. Қараған су компаниясы тамақ дайындауға және тұтынуға жеткілікті су қорын жинап алуды ескертеді. Және де дезинфекция барысында құбыр суын тек тұрмыстық қажеттілікке ғана пайдалануға кеңес береді. Ардақтағайын аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.